деседі. Кәні ноталарды ұмытып қалған жоқсың ба? До, ре, миді. Ну-ка, пожалуйста, покажи мне. До, ре, ми, фа, соль, ля, си, до. До, ре, ми, фа, соль, ля, си, до, си, ля, соль, фа, ми, ре, до. Хорошо, еще раз. До, си, ля, соль, фа, ми, ре, до. Хорошо, молодец, молодец. Все Ля, правильно, фа, правильно. до, Хорошо. соль, Угу. си. Угу. Сәлеметсіздер ме? Менің каналыма қош келдіңіздер. Менің есімім Әйгерім Батырхан. Бүгін мен сіздерге жалпы өзімнің қызымды қандай кружоктарға, қандай үйірмелерге апарамын және де қанша жасынан бастадым, сол жайында өз ойыммен бөлісемін. Жалпы мен өзім қазір Халық Аренада тұрмын. Халық Арена жалпы универсиадаға орай салынып, сол жылдары 2015 қой деймін, қателеспесем 2015 жылы пайдалануға берілді. Бұнда жаңағы хоккей, художественная гимнастика және де художественная гимнастика на льду, тағы би, домбыра үйірмесі және де түрлі үйірмелер бар. Соның бірі жаңағы вокал. Вокалға біз келіп жүрміз. Вокалдан сабақ беретін мұғаліміміз біздің жаңағы үлкен танымал әнші Ермек Серкебаевтың оқушысы. Және де консерваторияны бітірген, түрлі институтта сабақ берген мұғалім. Сондықтан да жалпы жаман емес, өздеріңіз көргендей, біз шамамен 5-ші немесе бір ай болып қалдық осы ағайға келіп жүргенімізге. Жаман емес, жақсы сабақ береді. Бұның алдында біз бір ай бойы фортепианодан сабақ алдық. Қазірде біз фортепианодан сабақ алып жүрміз. Себебі біз қызымызды, шынымызды айтсақ, бірде спортқа бергіміз келеді, бірде жаңағы әнге бергіміз келеді, әнге болғанда да музыкаға бергіміз келеді. Белгілі бір аспапты меңгерсін деп ойлаймыз, тек қана жаңағы вокал емес. Шынымен де өзінің ниеті, шынымен де жаңағы шығармашылық адам екені көрініп тұрғандықтан мен келістім. Сөйтіп, міне 1-ші қаңтардан бастап фортепиано және әнге беріп жүрміз. Биыл Күләш Байсейітов атындағы дарынды балаларға арналған музыкалық мектепке түсуге тырысамыз. Егер де ол жерде өтпесек, басқа да бір мектептерге қарастырып, және де музыкалық мектепті бірге алып жүрек деп шештік. Себебі шынымен де бала әрине болашақта музыкант болып кетпесе де, белгілі бір аспапты меңгерсе, ол жаңағы айтады ғой, навык дейді. Балада навык болады. Тек қана қарапайым мектепті бітіргенге қарағанда, ол балада басқа да бір навык болады. Ну-ка, голосом еще. Умница. Ой, на соль не попали. На соль не попали. Давай еще раз. Умница. Молодец. Вот так. Хорошо. Не попали, да? Еще раз. Чего уже на соль не попали? Ну-ка, голосом. Еще раз. Умница. Вот молодец. Вот теперь попала. Вот голос есть у нее, кажется, хороший. Молодец, умница. Вот до, ми, соль ты хорошо спела сегодня. Притом голосом, да? Теперь у нас что есть? До, ре, ми, ре, до, да? Давай повтори. До, ре. О, какой голос. Хорошо. Молодец.
собачка, в лесу она росла. Зимой и летом стройная, зеленая была. Молодец, отлично. А маму сможешь? Я целую твои руки, моя родная. Ты любишь всех на свете, я точно знаю. Имя тебя до лозы в моем ты сердце. Нам туда или туда? Обними меня покрепче, хочу согреться. Мама, будь всегда со мною рядом. У дочери сегодня день рождения. Мне қазір сағат 12-ге 5 минут қалды. 28 наурыз. Қазір құттықтаймыз. Сүйікті мороженыйны үстіне осындай свечаларды қойдық. Қазір үрлейді. Загадай желание. Она уже загадала. Молодец. Молодец. О, с днем рождения тебя! Желаю, чтобы у меня было много сестренок и братьев, и чтобы Лазёка и папа и мама, они все были счастливы. Ой. Вау. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, Анёка. Happy birthday to you. Классно, молодец. Давайте тебе Желание загадать? Желание надо загадать? Или Алёка, ты уже загадала? Загадали. У-у-у, молодцы. Сіздерге ұнады деген ойдамын. Бұл шығарылымда мен өзімнің жеке ойыммен, жеке өзімнің тәжірибеммен бөлістім. Сау болыңыздар.